Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Қаржы нарығы және делдалдар пәнінен өтетін бүгінгі тақырыбымыз сақтандыру ұйымдары, зейнетақы қорлары және олардың қызметі. Бүгінгі тақырыпта қарастыратын сұрақтарымыз. Бірінші сұрақ: сақтандыру ұйымдары және зейнетақы қорлары туралы түсінік. Екінші сұрақ: Қазақстан Республикасындағы сақтандыру ұйымдары және зейнетақы қорларының қазіргі жағдайы. Сақтандыру ұйымдары және зейнетақы қорлары туралы айтатын болсақ, бұл екі ұйым түрі де сақтандыру нарығының Қазақстан үшін қаржы нарығындағы сақтандыру және зейнетақы нарықтарының жаңадан қалыптасып келе жатқан бөлігін құрайды. Сонымен қатар зейнетақы қоры және сақтандыру компаниялары бүгінгі таңда қаржы нарығының белсенді делдалдары немесе қаржы институттары болып табылады. Бүгінгі таңда көптеген елдердің қаржы нарығындағы аса маңызды делдалдарының бірі сақтандыру ұйымдары мен зейнетақы қорлары болып табылады. Өйткені аталған қаржы делдалдары қомақты қаржы ресурстарын шоғырландырып отыр. Сақтандыру компаниясы коммерциялық ұйым, ол өзінің қызметін лицензия негізінде сақтандыру келісімшарттарын жасау және орындау бойынша жүзеге асырады. Қазақстанда сақтандыру ұйымдары, олардың құрылтайшылары мен акционерлері, заңды және жеке тұлғалар, Қазақстан Республикасының резидент және резидент емес тұлғалары болып табылады. Табылатын акционерлік қоғам формасында құрылып отыр. Сақтандыру компаниясының жарғыл капитал тек қана ұлттық валютада теңгеде төленеді. Оның құрылуына рұқсатты Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі береді. Қазақстан Республикасы ұлттық банкі директорлар кеңесінің 2016 жылғы 26 желтоқсандағы нөмір 304 қаулысымен отандық сақтандыру ұйымдары үшін ең төменгі жарғылық капитал жалпы және өмірді сақтандыру компаниялары үшін 1 миллион 500 мың айлық есептік көрсеткіш, ал қайта сақтандыру компаниялары үшін 2 миллион 100 мың айлық есептік мөлшерінде бекітілді. Яғни 2024 жылы бір айлық есептік көрсеткіш 3692 теңге деп есептесек, яғни біз сақтандыру компанияның асу үшін жарғыл капиталды соны 1 миллион 500 есе көбейтуіміз қажет. Ал қайта сақтандыру компаниялары үшін бұл көрсеткіш біршама жоғары, яғни 2 миллион 100 мың айлық есептік көрсеткішті құрап отыр. Сақтандыру ұйымдары өз ресурстарын сақтандыру жарналары есебінен қалыптастырады және жинақталған қаражаттарды инвестициялық салымдарды жүзеге асыруға бағыттайды. Қазақстанда сақтандыру компанияларының инвестициялық портфелінің әртараптандыруын шектеу бойынша нақты талаптар бар. Онда бағалы қағаздардың қандай түрлеріне салымдарға лимиттер бар екендігі көрсетілген. Сақтандыру компаниясына тән ерекшеліктердің бірі қаражаттарды тартудың ерекше формасы, яғни сақтандыру полисін сату. Олар алынған табысты біріншіден басқа компаниялардың облигациялары мен акцияларына және мемлекеттік бағалы қағаздарға салады. Сонымен қатар олар мемлекет пен кәсіпорындарға ұзақ мерзімді несиелер береді. Қазақстан Республикасының аумағындағы сақтандыру ұйымдары өмірді сақтандыру және жалпы сақтандыру салалары бойынша лицензия негізінде жұмыс істейді. Жалпы сақтандыру саласындағы қызмет өмірді сақтандыру саласындағы қызметпен бірлесе және кездейсоқ жағдайлар мен ауруларды медициналық сақтандыруды қоспағанда жинақтаушы сақтандыру формасында жүргізіле алмайды. Сақтандыру ұйымдары негізгі қызметтен өзге мынадай қызмет түрлерін атқаруға заң талаптары рұқсат етеді. Біріншіден инвестициялық қызмет, екіншіден жинақтаушы сақтандыру келісімшартына сәйкес қарастырылған сома шегінде өзінің сақтанушыларына займдар беру, үшіншіден сақтандыру ұйымдарының қызметін автоматтандыру үшін ерекше бағдарламалық қамтамасыз етуді сату, төртіншіден сақтандыру бойынша арнайы әдебиеттер сату, бесіншіден өзінің қажеттіліктері үшін алдын ала сатып алған немесе сақтандыру келісім шартының қорытындысына байланысты өзінің иелігіне түскен мүлікті жалға беру немесе сату. Сонымен қатар сақтандыру бойынша консалтингтік қызметтер. Тағы да сақтандыру немесе қайта сақтандыру салаларында біліктілікті жоғарылату мақсатында оқыту ұйымдастыру және жүргізу. Сонымен қатар сақтандыру агенті ретінде сақтандыру делдалы болып қосымша қызмет түрлерін көрсетуге рұқсат етіп отыр. Қазақстанның сақтандыру ұйымдары филиалдар, өкілдіктер және еншілес компаниялар құруы мүмкін. Бұл заң бойынша рұқсат етілген. Қазақстан Республикасының аумағында 1998-2012 жылдары аралығында 15-ке жуық зейнетақы қорлары тіркеліп қызмет атқарды.
Олардың ішінде тек бір ғана ГНПФ акционерлік қоғам мемлекеттік зейнетақы қоры, ал қалғандары жеке меншік зейнетақы қорлары болды. Зейнетақы қорларының көптігінен олардың арасында бәсекелестік орта қалыптасты. Бірақ осы жүйеде жыл сайынғы инфляция деңгейін жабатын инвестициялық табысты қамтамасыз ету мәселесі туындады. Бұл әлемдік деңгейде орын алған қаржылық дағдарыс салдарынан және басқа да факторлар ықпалынан болса керек, 2008 жылдан бастап зейнетақы қорлары кірістерінің құлдырауы басталды. Яғни естеріңізде болса, 2007-2009 жылдары халықаралық деңгейде қаржылық дағдарыс орын алды. Бұл негізінен ірі ипотекалық банктердің банкроттық болуына себеп болды. Бұл қаржылық дағдарыстың біздің елдің экономикасына да әсер еткендігін есімізде. Міне сол кездегі зейнетақы қорлары табысты инвестициялық кірісті қамтамасыз ете алмауы олардың қызметіне күмән тудырды. Халық тарапынан наразылықтар орын алды. Нәтижесінде мемлекет тарапынан шешім қабылданып, зейнетақы қорларын бірыңғай бір ортаға шоғырландыру мәселесі көтерілді. Сондықтан да мемлекет зейнетақы жинақтарының сақталуының кепілі ретінде 2013 жылы барлық мемлекеттік емес зейнетақы қорларын таратуға және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құруға мәжбүр болды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 2013 жылы мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қоры базасында құрылды. Қордың жалғыз акционері Қазақстан Республикасының үкіметі болып табылады. Ал зейнетақы активтерін сақтау және есепке алу және активтерді инвестициялық басқару Қазақстан Республикасының ұлттық банкіне жүктелді. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының 2024 жылы 1 қаңтардағы жағдай бойынша жұмыс істейтін қызметкерлердің штаттық саны 1495 бірлікті құрайды. 2024 жылдың басындағы жағдай бойынша шығарылған және айналымдағы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының жарғылық капиталы жалпы сомасы 7 миллиард 114 миллион 244 мың теңге, яғни 9 миллион 489 248 дана орналастырған жай акциялардан құрылған. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамында орналастырылмаған акциялар жоқ. Келесі сұрақ бізде Қазақстан Республикасындағы сақтандыру ұйымдары және зейнетақы қорларының қазіргі жағдайы. Міне ағымдағы жағдай бойынша қысқаша айтып өтетін болсақ, ең алдымен еліміздегі сақтандыру ұйымдарының санын қарайтын болсақ, 2000 жылы 70 сақтандыру компаниясы болса, 2024 жылы олардың саны 25 компанияны құрап отыр. Бұл неліктен азайып отыр? Бұл нарықтағы бәсекелестікке төтеп берген сапалы қызмет көрсететін сақтандыру компанияларының қалғандығын көрсетіп отыр. Міне бүгінгі таңда 25 сақтандыру компаниясы нарықта қызмет атқаруда. Келесі слайд бұл Қазақстан Республикасындағы активтердің сомасы бойынша ірі сақтандыру компанияларын көрсетіп отыр. Міне 5 ірі сақтандыру компаниясын алып отырмыз. Активтерінің көлемі жағынан ең үлкен көлемді активке ие бұл Еуразиялық сақтандыру компаниясы акционерлік қоғам болып отыр. Оның активтерінің көлемі қарасаңыздар, міне 512 миллиард 12 миллион 270 мың теңгені құрап отыр. Сонымен қатар Қазақстан Халық Банкінің өмірді сақтандыру бойынша Халық Лайф еншілес компаниясы кіріп отыр. Номад Лайф өмірді сақтандыру компаниясы кіріп отыр. Халық сақтандыру компаниясы кіріп отыр. Бұл тізімге және Қазақ Экспорт экспорттық сақтандыру компаниясы кіріп отыр. Міне бұл слайдтағы көрсетілген 5 компания активтерінің көлемі бойынша ең жоғары үлеске ие компаниялар екендігін көрсетіп отыр. Әрі қарай жалғастырда келесі слайдта бұл өмірді сақтандыру саласы бойынша сақтандыру сыйлықақыларының түсімі. Міне өмірді сақтандыру саласы бойынша сақтандыру сыйлықақыларының түсімі 2023 жылы барлық түсімнің 37.8% құрап отыр. Оның ішінде міндетті сақтандыру бойынша 8.4%, ерікті жеке сақтандыру бойынша 29.4% құрайды. Келесі слайдта бұл жалпы сақтандыру саласы бойынша сақтандыру сыйлықақыларының түсімін көріп отырмыз. Яғни бұл барлық сақтандыру бойынша сыйлықақылар түсімінің 62.2% құрап отыр. Оның ішінде міндетті сақтандыру бойынша 11%, ерікті жеке сақтандыру бойынша 6.3%, ал ерікті мүліктік сақтандыру бойынша 44.9% құрап отыр. Келесі слайдта бұл сақтандыру төлемдерінің құрылымын айтуға болады. Сақтандыру төлемдерін 100% деп алатын болсақ, 2023 жылы міндетті сақтандыру бойынша төлемдер 28.5% құраған,
ерікті жеке сақтандыру бойынша төлемдер 30.5%, ал ерікті мүліктік сақтандыру бойынша төлемдер 41% құрап отыр. Келесі слайдта бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының активтері, меншікті капиталы және міндеттемелерін туралы мәлімет кезең басына, яғни 2017 жыл мен 2023 жылды салыстыратын болсақ, 2000 жыл сайын бұл үш көрсеткіштің, яғни активтер жиынтығы, меншікті капитал жиынтығы және міндеттемелер жиынтығы сәйкесінше жоғарылап отқандығын көріп отырмыз. Келесі слайдта бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының таза пайдасы туралы мәліметтер көрсетілген. Міне, жылда таза пайдамен қорытындылап отыр акционерлік қоғам. Яғни зейнетақы жинақтаушы зейнетақы қорының 2023 жылғы таза пайдасы 19.588.328.000 теңгені құрап отыр. Міне, жалпы алғанда бұл бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жыл сайын таза пайдамен жылды қорытындылап отырғандығын көріп отырмыз. Назарларыңызға рахмет.